Ел өркендеуінің берік негізін қараған бұйылғы жолдауда әр азаматтың көкейінде жүрген мәселелер қаралды. Бір шаматтың өзгерістерге жөн сілтеген ресми құжаттан халықтың күтері көп. Мемлекет башысы алға қойған міндеттерді бірігіп жүзеге асыру міндетіміз деген Ордабас аудандық мәслихатының депутаттары іске асырылып жатқан жұмыстар мен сайлауалды бағдарламаға сай орындалған жобаларымен бөлісті. Жолдаудағы жеті бағыттың бірі білім саласы. Елдің әл-ауқатын көтеру мен экономикасын жандандырудың түп қазығы болған салаға баса ден беріп, еңбек нарығына сай келетін білімді маманды тәрбиелеу мектептен басталады. Үш ауысымды мектептің мәселесін шешіп, жаңа білім ошақтарын көбейтуді көздеген жолдау міндеттеген жобалар жоспарға сай іске асып келеді. Президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаевтың биылғы жылғы 1 қыркүйектегі Қазақстан халқына жолдауда халық бірлігі және жүйелі реформалар ел өркендеуінің берік негізі атты жолдауын жолдады. Бұл жолдауда негізінен 5 басыңқы және 7 бағыт айтылған. Осы 7 бағыттың ішінде негізге бір алатын болсақ, білім саласына байланысты 3-ші бағытта айтылған. Бұл 3-ші бағытта кептік оқу жоспарларын алып тастап, білім беру заңына өзгерістер енгізу туралы айтылған. Сонымен қатар мұғалімдерді 3 жылда бір рет біліктілігін қайта даярлаудан өткізу айтылған. Сонымен қатар қашықтан білім беруге қажетті ақпараттық жүйелерді алу. Бұның себебі былтырғы болып жатқан, бүкіл әлемде болып жатқан пандемияға байланысты білім беру жүйесінде барлық мектептерде қашықтан оқыту болды. Сол кезде ақпараттық жүйенің ақсап қалғанын көп көрдік та, соған байланысты бұл өте жүйелі, өте орынды арналған жолдау деп қабылданған не деп ойлаймын. Сонымен қатар елімізде дарынды балалар көп. Сол дарынды балаларға арнайы мектептер ашылса, біздің ауданда мысалға алатын болсақ, дарынды балаларымыз көп, олардың барлығы жанымыздағы Шымкент қаласында дарынды балалар мектебінде сояқылар оқиды, немесе Кентау басқа жақтарға бар. Енді алда қаласа, осы біздің ауданнан да сондай дарынды балалар мектеп интернаты ашылады деген жобамыз бар. Алда қаласа орда болар. Сонымен қатар дарынды балаларды даярлау атқан мұғалімдерінде жағдайлар қарастырылмақ. Яғни олардың да еңбек жалақылары көтеріліп деген сөз. Сонымен бірге биылғы осы жолдауда кейбір жерлерде бар апатты жағдайдағы мектептер, болмаса үш ауысымдық мектептер, осылардың бәрін мәселелерін шешу бойынша 2025 жылға дейін 1000 мектеп құрылысын салу, 1000 мектеп салу жоспарланып отыр. Бұл дегенімізде алдағы уақытта мектептердегі білім беру саласында білім беру жүйесінде жақсы нәтижелерге қол жеткізеді деген ойдамыз. Биылғы, оның бір несі биылғы болған мемлекеттік тестте былтырға қарағанда қаншалықты қашықтан оқытуға қарамастан биылғы жылғы Қазақстан бойынша жалпы орта балалардың балы былтырғы жылмен салыстырғанда 5-6 балға жоғары болып отыр. Оның өзі жылдан жылға жастарымыздың мектептегі оқушылардың білімінің жақсы жетіліп келеатқан деп ойлаймыз. Қазір бұл ауданда үш ауысымды мектептері бойынша негізінен бізде тек Шұбарсу елді мекенінде, қазір Шұбарсу елді мекеніндегі Нұрлыбек мектебінде 200 орындық қосымша мектепке қосымша ғимарат салынып жатыр. Осы биылғы желтоқсан айында іске қосылады. Сайлау бағдарламада біздің ауданның, Ордабасы ауданының 2021-2025 жылдарға арналған сайлау бағдарламасы өзі 116 баптан тұрады. Тармақтан, сол 116 тармақтың биылғы 2021 жылға 95 тармағы қаралған. Осы бойынша қазір көптеген жұмыстар, 46 іс-шара жұмыстар аяқталды. Сонымен қатар тағы қалған жұмыстар жүргізіліп жатыр. Атап айтатын болса, қазіргі таңда Бөржар елді мекенінен, Шұбар елді мекенінен, Төрткүл елді мекендерінде, барлық ауыл округтерінде жолдарға орташа
жөндеу жұмыстары жүргізілді. 23 көшеге жолдарға орташа жөндеу жұмыстары жүргізілді. Сонымен қатар біздің аудандағы ауызсуға тапшы елді мекендер бар. Олардың да жұмыстары жүргізіліп жатыр. Атап айтатын болсақ, Қызыл Сеңгір, Шубардағы Сарытоғай, Аққойлы елді мекендерінде ауызсу мәселелері шешімін тауып жатыр. Сонымен бірге біздің инфрақұрылым жүйелерін жөндеу бойынша біздің Бадам елді мекенінің жанында Орда Мөлтек ауданы бар. Ол жерде қазір бір 300-400 үй орналасқан. Сол жерлерде қазір жол, су, электр желілері бағаналарының жұмыстары бітуге таяу. Негізінен бір 5 жоба орындалмай қалу қаупі бар деген 5 жоба бар. Оның да негізі белгілі себептері бар. Олар атап айтатын болсақ, Бадам елді мекеніндегі салынып жатқан петролиум, стандарт петролиум мұнай заводы. Бұл елімізде болып жатқан пандемияға байланысты Қытай, Россия елдерінен келіп қондырғын орнататын адамдардың, мамандардың келмеуіне байланысты бұл келесі жылға қалдырылып отыр. Сонымен бірге Төрткүл, Шұбар елді мекендерінде көп қабатты тұрғын үйлер. Бұлардың да жобасы орындалмайды деп отырмыз, өйткені облыс әкімі Өмірзақ Естайұлы Шөкеевтің хаттамалық тапсырмасында ауылдық елді мекендердегі инфрақұрылымның, кәріз жүйелерінің дұрыс әлі іске қосылмауына байланысты көп қабатты тұрғын үйлер ауылдық елді мекендерде салу тиімсіз деп айтылған. Соған байланысты бұл да орындалмай қалатын қауіп болып отыр. Сонымен қатар біздің үш елді мекенде ауылдық округтерде Шұбар, Бадам, Қарақұм ауылдық округтерінде мәдениет үйлері салынуы жоспарланған болатын. Олардың да қазіргі уақыттағы қаржының жетіспеуіне байланысты, бірінші басыңғы бағыттағы жобалардың іске асыруға байланысты бұл жобаларда орындалмай қалу қаупі болып отыр. Бұларды биылғы жылы болмаған жағдайдың өзінде де қазір ГКЧП дейміз ғой, жеке кәсіпкерлік әріптестік арқылы салу жоспарлап жатырмыз. Шұбарсу елді мекенінде қазір ол жердегі электр желісі, содан кейін газ, су мәселелері 5 кезеңде бөлініп қойылған. Соның бірінші кезеңі биылғы жылы аяқталады. Содан кейін қазір 23 елді мекенге газ жеткізу мәселелері. Олардың барлығы қазір биылғы жылғы қаржылары қаралған. Биылғы жылға емес, олар біздің сайлауалды бағдарламаларда 22-23 жылдарға қаралған тұғын. Ал бірақ біздің бұрынғы аудан әкімі Нұрбол Тұрашбек биылғы жылға халықтың әл-ауқаттық жағдайын көтеру мақсатында 22-23 жылдарға қаралған ақшаларды биылға 21-ге енгіздіріп, биыл алғашқы жұмыстары басталып жатыр, бірақ келесі жылға өтпелі нысандардың бәрі, келесі жылы олардың бәрі бітеді. Ауданның аграрлық саладағы артықшылығына тоқталған Бақытжан Балтабайұлы шаруашылық саласына мемлекеттік тарапынан көрсетіліп жатқан қолдауға тоқталды. Жолдауда ауыл шаруашылық жерлерін толық экономикалық айналымға түсіру мәселесі қаралған еді. Бұл бойынша да біршама жұмыстар атқарылған көрінеді. Ауыл шаруашылығы реформасы жаңа айтатын болсақ, енді еліміздегі қазір пандемия кезіндегі қиындықтар барлық салаға үлкен өзінің бір несін тигізді, ауыртпалығын. Бұл халықаралық деңгейде болсын, бүкіл әлемде болып жатқан жағдай ғой. Енді біз ауыл шаруашылығын айтатын болсақ, енді біздің Ордабасы ауданының ауыл шаруашылығы нығайып, тамыры бекітіліп, жақсы бір деңгейге көтеріліп жатыр, құдай қаласа. Яғни оның ішінде жаңағы біздің жаңа технология өтіп жатқанымыз, ғылымға сүйеніп жұмыс жасап жатқандары елдің талпынысы, шаруалардың. Енді еліміздің жаңағы осы ауыл шаруашылық саласына болсын үлкен көмегі тиіп жатыр үкіметімізден. Соны жақсы пайдаланып жатсақ, соның үлкен көмегі тиіп жатады шаруаларға. Шаруаларға енді қазір не керек, тек қана бізде шаруалар енді жалпы қазақша осы немен айтқан жағдайда шаруаларға бізге жанар жағармай көмектесіп субсидияланып жатыр ғой енді қазір үкіметтен. Жаман болып жатқан жоқ, бірақ сәл кішкене арада нюанстар болып жатыр.
Сожаны кішіне не тұрсақ, шаруалардың жағдайы көтеріледі. Шаруалар жаман жұмыс жасап, қанжақ жақсы жұмыс жасап жатыр. Тек қана ол кісілерді қолдау, үкімет жағынан қолдап жатса, ұмтылысы елдің шаруашылық, шаруа жағы, шаруа деген жағы өзінің азаматтық деңгейдегі өздерінің қызметтерін үлкен орысан зор күшпен жасап жатыр. Қиындықтар көп, қиындықтарды еңсеріп, жеңіп шаруалар. Бәрін қолдап, сіватыр тіліктерін бәрін. Бір жайлы айтатын болсақ, осы қиынға жағы осы пандемия деңгейіндегі, осы пандемия кезіндегі қиындықтарды жеңіп шығу елдің. Халықтың шаруаларын жеңіп шығу, өйткені өте қиын жағдайда өсірген, өндірген заттарын өте алмай халық біраз тұрып қалды ғой, барлық жерде қазір жалып қалды, базарлар жалып қалды. Мысалға өсіріп жатқан өздерінің көкөністері болсын, несі болсын, қай не жағы болса да өтісу жағы өте сәл үдейіп қалды. Қазір құдай қаласа енді жаман емес, мынау өзіміздің оңтүстік өңірі жасыл неде тұрмыз ғой енді. Қазіргі жағдайда как раз мына күз айы, мынау балапанды күз есептейді дейді ғой, сол сияқты әркім өзінің жаңағы өсірген жемісін, өсірген дәнін болсын, соны жақсы уақытылы өтісіп алуы. Қазір бағаның сәлені көтерілсе де бір жерінен көтеріліп жатса бағасы бияқтан да баға тембе тең өзі бір не болады ғой, нарықты өзі ел шығарады. Жайылым жердің мәселесі осы айта өтейін, осы жақында ғана президенттің жаңағы несімен, тапсырмасымен барлық жайылымдар қазір бұрын жайылымдарға әр шаруаға жаңағы шаруашылыққа туу болсын, жаңағы не кішігірім жаңағы ұжымдар болсын, барлықтарына жекеге жаңағы кішкентай ұжымдар болады ғой, шұйықтар жаңағы суармалы жерлер болса, оған сәйкес оның қасында олардың жайылым жерлері болған, қосақтыға берілген жайылым жерлері. Сол қосақтыға берілген жайылым жерлермен қазір халық өздері сәл үйреніп қалды, сол жайылым жерлерді егеленіп қалды халық. Бірақ енді көп адамдардың жаңағы жайылымды жерлері жоқ, оның мал болса ана кісілердің жайылымы жайғасы келеді. Ортақ жайылымға өттік, құдай қаласа жақында ортақ жайылымға өттік, барлық жерлердің бәрі жайылым жерлері қайтарылды үкіметке, сөйтті да бір тұтас ортақ жайылым жер болып белгіленді. Себебі онсыз ешқандай болмайды, өйткені әркім өзінің жайылымы 50 гектар болсын, жаңағы 30 гектар болсын, 100 гектар болсын, ондағы малдың саны өзіндегі, именно өзіндегі малдың саны сол өзіндегі жайылымын қоршап алып, мысалға соған жағдай егер жайса, жаңағы малын жаятын болса, ол жайылым бір аптадан кейін жоқ болып кетеді, жерде ештеңе қалмайды, тексеріліп қалады жер. Сол үшін ортақ жайылым үкіметті мынау осы президентіміздің жаңағы жайылымды ортақ қылайық дегені өте мен қолдаймын. Жалпы жайылық болса, ол айналмалы жайылым болады. Барлық халықтың жайылымдағы жүрген малдары айналмалы болып жайылғаннан кейін өсімдік те өседі жерде, уақыттың арасында өзінің мезгілінде өсіп жатады арасында. Картоп жағы сәл төмендеп өтті, қазір бізде ауқымды болып үлкен ұжымдар құрылып, үлкен жаңағы көлемді картошка егуге кірісіп кетті адамдар, үйреніп жатыр уже ғылымға сүйеніп, жаңа технологияларды алып, жаңа бағытқа ұмтылып, шетелден жаңа техникалар әкеліп, жақсы техникалар әр жаңағы салада, әр өнімге өзінің жаңа технологияларын алып, соларға қазір жұмыс халық соған үйреніп келе жатыр. Келешекке ұмтылып жақсы жаман емес. Нақты айтқанда бізде енді бидай шаруашылығы, ордабасының бидай шаруашылығы, мақта шаруашылығы бізде. Көкөніс бізде асынан, көкөніс енді ордабасы ауданында. Көкөніс те жақсы, барлығы үйреніп қалды халықта, қалай көкөніс өсіруді, қалай баптауды, оны қалай өткізуді, сатуды, жаңағы сол жағын үйреніп қалды халық. Ордабасы ауданында бізде жаман емес ауыл шаруашылығын, жаңағы сіздің сұрағыңызға жауап беріп жатырмын ғой, ауыл шаруашылығы жағынан бізде жақсы, қатты. Нұр Отанның сайлауалды бағдарламасындағы 7 басымдықтың бірі ретінде жастар мәселесіне ден қойылған. Мемлекеттің болашағына балаған жастарды қолдап, жұмысқа орналастыру, шағын және орта кәсіпкерлікке тарту мен партия жанынан құрылған Жас Отан жастар қанаты нақты істерге кіріскен. Өз кәсібін ашпақ болған жастарға жағдай жасап, бизнес бастамаларын іске асыруға көмектесіп келеді. Мемлекет басшысының ағымдағы жылдың 1-ші қыркүйегінде жолдауы өздеріңізге белгілі. Бұл халық бірлігі және жүйелі реформаларды
және ел еркіндігінің берік негізі атты бағытта жүргізіп өтті. Бұл реформаның бізге қазіргі таңда өте қазіргі таңда керек, өте ауқымды проблемаларды қозғап айтып өтті десем қате айтпаймын. Дәл осы бағыттарына келетін болсақ, бірінші бағытында экономика бағытында айтылды. Яғни экономика бағытында маған өзіме жеке ұнағаны қазіргі таңда қарапайым заттар экономикасы және бизнес жол картасы бағдарламалары өзінің эффективностін ошылап айтқанда көрсетіп отыр. Және де бұл келесі 22-ші жылға дейін жалғасын табатын жоба болып бекітілгені, және де қаражатына, қаржыландыруына кемінде 1 миллиард теңгенің қосатындығы өте үлкен былайша айтқан орысшалап айтқанда плюс болды. Бұл жобалар, мысалы үшін экономиканың жобалары, қазіргі таңда кез келген дамыған мемлекеттерде ең бірінші кәсіп, өнеркәсіптер бірінші алдыңғы қатарда тұрады. Ал біздің мемлекеттің дәл қазіргі таңда заманның үдерісіне байланысты кәсіпкерлерді қолдауға беріп жатқан үлкен мүмкіншілігі елдің және де елдің экономикалық бағытында өте нық қадамда тұруына үлкен септігін көрсетті деп мен сенемін. Және де бұл қазір таңда біз енді өзіңіз білесіз, ауылды жер Ортабалас ауданында қазір таңда біз кәсіпкерлерді қолдау бойынша Атамекен ұлттық палатасымен бірлесе жиындар өткізіп, жаңағы мемлекет тарапынан берілетін субсидиялар бойынша, қолдаулар бойынша, бағдарламалар бойынша түсіндірме жұмыстарын жүргізіп отырамыз. Бұл жол және де тағы да бұл өндірушіден тұтынушыға дейінгі процесте болатын дүниелерді қазіргі таңда мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес арнайы ведомство құралып, өндірушіден тұтынушыға дейінгі процесті қадағалайтындығы қатты қуантады. Бұл ведомствоның құралуы жұмыстың жүйелі түрде өтуіне негіз болады деген мен сенімде. Алдыңғы буын қай бағытта жүретін болса, жастар тура сол бағытпен жүреді. Және креативті ойлай білетін, және де өзінің ойын жаңаша түрде жеткізе білетін ол жастар. Өздеріңізге белгілі, қазіргі таңда аудан жаңадан бізге сайланған Балан Танебекұлы аудан әкімі болып, өзінің ең бірінші келген кезіндегі жұмыс жоспарын ол жастармен кездесуден бастады. Және де Жас Отан, Жастар қанатының Ордабасы аудандық филиалын бірінші бөлме кабинетін ашып, қолдау көрсетіп, жастарға Нұр Отан партиясының бекіткен жол картасы бар өзінің. Сол жол картасының аясында жұмыстар жасауға үлкен мүмкіншілік берді. Қазіргі таңда штатымызда 3 адам бар. Жастарды біздің саяси бағытта және де әлеуметтік бағытта және спорт бағытында дамуына жұмыстар жасап жатырмыз. Көптеген өзіміздің жобалар бар Жас Отанның. Жас Отан кейсіз тұлғалық даму бағытында жүреді. Яғни IT саласының мамандарымен кездесуге мүмкіншілік алады. Немесе спорт, жаңа олимпийский чемпиондармен кездесуге мүмкіншілік алады. Түрлі бағытта жүреді бұл кейсіз бағдарламасы. Және де ертең мысалы үшін біздің мынау Жас Отан жастар қанаты республикалық өзіміздің Түркістан облысы Тау Самалы демалыс орнында біздің өте үлкен лагеріміз өткелі жатыр. Біз сонда ерікті жастарды, белсенді жастарды апарып жаңа таныстар табуына, жаңа азаматтармен ой бөлісуге мүмкіншілік сыйлайтын боламыз. Жұмысқа орналасу бойынша, мысалы үшін енді сізге байыта кетейін, ертең күні бізде қоғамдық кеңес болады, жастар кеңесі болады. Дәл сіздің айтып отырған мәселеңіз жастар жұмысқа орналасуы бойынша, жаңа жастардың грант алу бойынша осы мәселелерде біз кеңес жаңағы жиналыс өткізетін боламыз. Бөлім басшыларының есептерін тыңдайтын боламыз. Егер де ақаулықта туындап жататын болса, жұмысқа орналасу бойынша біз әрине тиісті шараларды қолдануға тырысамыз әрқашанда. Өйткені заманның өзінің бір үдерісінде көрсетіп отыр, жастардың жоғары деңгейде дамуы өте-өте маңызды. Өйткені біз ауылды жерде болғандықтан, өзіңіз білесіз, кез келген интернет платформасында қалалы жерде Алматы қаласы болатын болса, Мединный город деп айтады. Немесе жаңағы үлкен қалаларда, Астана, Шымкент үлкен қалаларда жастарға өте үлкен мүмкіншілік бар. Кез келген бағытта өзін дамыта алады. Ал енді біз мынау
ауданның жастарына, ауыл жастарына шетте қалмас үшін бар күшімізді салып жұмыстар атқарып жатырмыз деп айтамын. Бізде 500 мың теңгелік тегін грант, қайтарымсыз грант бар, және де тағы 5 миллиондық қайтарымсыз грант бар. Ол аудан төңірегінде өтеді. Бизнес проектін орысшалап айтқанда, бизнес проектін қорғап шыққан азаматтар ғана алады. Бізде қазіргі таңда бір азамат бар, жаңағыдай асханасы ашқан, жаңағы жалпақ тілмен айтқанда донерке дәу деді. Үлкен ауқымды ғып, қазіргі таңда екінші филиалын ашып отыр ол азамат. Және де ол кісі бізге, біз Атамекен палатасымен бірге жұмыстар жасап отырамыз, жаңағы өзім айтып отырмын ғой. Келіп, қандай көмектер бар деп сұрап келеді, қандай субсидия бар деп сұрап келеді. Біз оның бәрін ашып айтуымыз керек. Сіздің жаңағы финансы ұстау үшін осындай болу керек. Мен осындай грантты жеңіп алу үшін сізде кемінде осыншама жылғы налог төлеуім керек деген сияқты өзінің ішінде бір нормативтер бар. Солармен таныстырып өтіп, жас жігіттердің осындай кәсіпкерлікпен айналысып, алдыңғы деңгейде озып көрсеткіштерге көрсетіп жатқаны біз үшін өте қатты қуанышты жағдай. Арайлым Апсағат, Дулат Ергешбай, Айғақ қоғамдық телеарнасы.